Эти храбрые парни не боятся опасных трюков. К выступлению готовятся акробаты из Казахстана Топ-Жарган. Они молодцы. Они пришли опять в проект. Я очень надеюсь, что они смогут в полуфинале удивить не только нас, но и зрителей. Талантливый человек, талантлив во всем. Этот дуэт, они не сдадутся. Пока не выиграют в нашем шоу Central Asia's Got Talent, они не сдадутся. Я очень надеюсь, что Топ-Жарган сегодня могут показать нам все, на что они способны. А способны они на многое. Полуфинала. Жеткендері де бар, жетпегендері де бар. Зоған қуаныштымыз. Осыған жеткенімізге де шүкір етеміз. Орын аламыз, жеткеніміз. Алмай, қоймаймыз ғой. Біз өзіміздің бар күшімізді салып, жолдан сынбай, сүрінсекте құламай, өз-өзімізді алып келе жатырық. Осындай қазақтың ұлдары бар екен. Осындай қазақтың ұлдары көптігімізді. Қазақ елінде ғана емес, өзге елдерде желбіреп жүрген ұлдар бар екенін көрсін деп қазақ елімізден қолдауды күтеміз біз. Цирк деген ол ауру. Біріншіде, неге десеңіздер, себебі адам келді ма, беріліп істеді ма, болып келгеннен кейін кете алмайды. Қанша рет мен көзім жетті, мен болып цирк тастаймыз деген ойларда болды, басқа салаға кетеміз, біз оны істей алмайды екенбіз. Талант требует невероятных усилий, и опасные трюки совершаются только под пристальным наблюдением профессионалов. Не повторяйте это самостоятельно. Кішкене уайымдап тұрмын, аяғым бір менискім. Разрыв мениска, кешегі. Кеше дайындалдық, со дайындықтың үстінде. Ауыртып алдым. Дұрыс емес, келіп аяғым. Енді көреміз енді. Не болса да, өнерді көрсетеміз ғой. Тәуекел. Тәуекел деп шығып бара жатырмыз. Топ-Жарған тобы, сіздер үшін біз өте қуаныштымыз. Сәттілік қана тілейміз. Тек қана алға қазақтың жігіттері жасай берсін. Сенеміз, жарқырап, биіктен көрініп, туымызды желбірете беріңіздер. Сіздерге сәттілік тілейміз. Топ-Жарған топты жарай берсін. Тек қана алға. Өте қуаныштымыз. Бұнда бейне жазбаңын көріп. Күтпедік. Смелые, сильные, одним словом, настоящие батыры. На сцене команда акробатов Топ-Жарган из Казахстана.
қазақтың нағыз қайсар батыр жігіттері алдарыңызда. Қошеметтеп қояйық. Я вижу, что без травм не обошлось. Что случилось? Расскажите. Я жарақат алып қалдық. Кеше осы сахнада дайындалып жатып. Өте қуаныштымын қолдауларыңызға. Қуаныштымыз. Я кеше дайындық үстінде бір трюк жасап жатып, аяғымды қайырып алдым. Минесік бір, минесік жыртыл кетіпті. Енді біз әртіс болған екен, ешқашан олай жұмысым саса кетпейміз сіздердің алдарыңызда. Соңына дейін істеп шығуымызды жөн көрдік, досымыз екеміз. Жарайсыздар, жігіттер. Серік, как выступление наших батыров? Когда ребята выступали на прослушиваниях, они поразили своими возможностями и зрелищностью, но они были только вдвоем. Сегодня я очень благодарен за то, что вот премьеру такого насыщенного ни номера, ни выступления, и даже не перформанса, а целого концертного шоу вы нам дали. Прекрасные батыры, Таза, Шанрах. Все наше, все казахское, прекрасные костюмы и, конечно, очень интересная постановка со стороны самих наших главных артистов. И еще раз браво за смелость, за силу, которую вы демонстрируете сегодня на нашей сцене. Ең бастысы, соған қарамастан, тәуекелдеп, ақыр келген соң, жаңағы аяғының ауырғанын қақсап тұрған көрсетпей, өзің айтып отырсың ғой, біз әртістер сондаймыз. Біздің өнеріміз, біздің кәсіміз осында. Температурың бар ма, жаңағы ауырып тұрсың ба, бірақ сахнаға шыққан соң, әрине бүткіл жаңағы өнеріңді көрсету керек. Сондықтан рахмет жігіттер, өте бәрі керемет болды. Обворожительный, экстремальный, нереально крутой номер. Я сейчас смотрю, у нас молодой человек, даже ему стоять больно. Вы знаете, мы этого не заметили во время номера. Я бы не сказала, что вы получили травму. У вас невероятно крутой номер. Хорошо подготовились, очень круто. Вы шокировали не только нас, членов жюри, но и зрителей. Настоящие казахские джигиты. Ахмед Ульгин.